Абаттанған ауыл жобасына енген 8 ауылда әлеуметтік нысандарды жаңғырту, жол салу секілді жұмыс жүріп жатыр. Осылайша бұл ауылдардағы тірлік қалаға жақындай түспек. 2 жылға жоспарланған жобаның бірінші кезеңі қандай нәтиже берді, тілші тарқатсын. Абаттандырылған ауыл жобасына енген Үшқұдық ауылында өзгеріс көп. Мұндағы ескі мектепке күрделі жөндеу жүргізілген, тіпті оқушыларға арналған әжетхана салынды. Бұл мектеп 80 жыл салынған. Дәретхана ол қыз балаларға болмаған. Қазір енді 2 қабатта да осында ол балаларға, қыз балаларға арналған дәретхана салынды. Және де жылу құбырлары енді ол ішінара ауысты, мысалға мына спорт зал. Осы жылу жүйесінің соңғы жағында болғандықтан бізде шамалы салқында болатынды. Қазіргі таңда енді қосымша жаңағы регистр қосылып, қазір жылу қалыпқа келді. Сондай ақ мұнда шағын және орта бизнесті қолға алған кәсіпкерлер саны артып келеді. Ауыл тұрғыны наубайхана ашып, қазір бизнесін кеңейтуді жоспарлап отыр. Кейін абаттандырылған ауыл форумына қатысушылар мәдениет үйінде бас қосты. Мұнда да жөндеу жүргізілген. 2 жылға жоспарланған жобаны талқылаған жауаптылар жаңа жобаның берер сыйын бағамдады. Шағын және орта бизнесті дамыту саласында осы ауылымызда құрылыс тауарларының дүкені жеке қаражатқа, әсемдік салоны. Бұл әсемдік салоны жалпы еліміздің арнайы бағдарламасымен осы гранттар бөлініп жатыр. Сол гранттың иегері өзінің 583 мың алған қаражатына әсемдік салонын ашып, қазіргі таңда осы ғимаратта өзі пайдаланып отыр. Ауыл шаруашылығын дамыту мақсатында Петровка 2 шаруа қожалығы 185 бас Ақбас ірі қара малын сатып алып, қазіргі таңда осыны өзі шаруашылығында, яғни күтіп баптап жатыр. Жобаға енген ауылдың бірі Мұғалжар ауданындағы Жағабұлақ. Мұнда 5 көшедегі жолға жөндеу жүргізілген. Барлық көшелер асфальтталып, қазір бұрынғы сазды балшықтан арылып, халық өздерінің алғыстарын білдіруде. Одан бөлек спорт кешені ангар типтегі салынуда. Бұлардың барлығы кеше қазан айында бастау алды. Амандық болса осы алдымыздағы сәуір айында аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Келесі жылға да жоспар бар. Біздерге амандық болса сол Жағабұлақ ауылының тозығы жеткен шамдарды, светодиодты қазіргі заманауи түрдегі шамдарға ауыстыру. Одан бөлек жүргінші жол, яғни тротуар ауыстыру, олардың барлығы қазір сметалық құжаттамалардың барлығы демеушілік есебінен жасалықталуды. Айтып өтейік, 2 жыл бұрын шағын және орта бизнесті дамыту бағдарламасы аясында 400-ден аса бизнес иесі қолдауға ие болды. Биыл 10 айда олардың қатары 3000-ден асып кетті. Біріншіден мемлекеттік тарапынан осы салаға бөлініп жатқан қосымша қаражат көлемі арқасында. Мысалы, осы 3000 кәсіпкер 55 миллиард теңгеге несие алып жатыр. Осы 55 миллиард теңгені субсидиялау мақсатында және кепілдік беру мақсатында үкімет облыстық тарапынан 11 миллиард теңге қаражат бөлініп жатыр. Тек қана бизнес жол картасы аясында былтыр 3 миллиард теңге бөлінсе, биыл 9 миллиард теңге қаражат бөлініп жатыр. Былтыр ауыл кәсіпкерлері үшін несие алу тетігі жеңілдеді. Біріншіден салықтық шектеулер алынып тасталды. Екіншіден мемлекет кепілдік беріп, екінші деңгейлі банктің тәуекелі де қарастырылды. Нәтижесінде кәсіпкерден кепілдік сұралмады. Дегенмен әлі де бірқатар мәселелер бар. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары айтып берді. Қазіргі кезде ауылдың жеке қосалқы шаруашылықтың жағдайына біз көңіл аударуымыз керек. Ол не дегеніміз, мына жалпы мал шаруашылықтың саны, малдың үлесі 61% жеке қосалқы шаруашылыққа қарай. Сол себептен ең алдыңғы біздің қазіргі міндетіміз сол жеке малдың, жеке қосалқы шаруашылықтың малдың жайылымын қарауымыз керек. Оны жаңағы кеңейту және ұлғайту жағынан. Екінші мәселе бұл жайылымдарды суландыру жағында жұмыстануымыз керек. Сондай ақ мал азығын өсіру жұмыстары назарда болады. Көп жылдық және бір жылдық шөп егіліп, тұқыммен қамту маңызды. Форум соңында ауылдың дамуына үлес қосқан демеушілер марапатталды. Ал ауыл кәсіпкерлері өзара пікір алмасты. Ерлан Мұқан, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.